Қазір ебін тауып, еңбек етсең, бір емес бірнеше саланы қатар меңгеріп, жетістікке жетуге болады. Ол үшін ике мұждағат ізденіс керек. Бұл қала тұрғыны Айгүл Ботабаеваның пайымы. Ол нөмірі 6-шы қалалық емханада бетбеке болып қызмет атқарады екен. Ал қолы қалт еткенде қазақыны қыштағы кәдесилар жасап, салт-дәстүрді дәріптеп жүр. Бұл бір қарасаң кәсіби смердің қолынан шыққан дүниелер секілді. Шынтуайтында Ақхалатты Абзал жанның ерекше ынтамен дайындаған бұйымдары бұл. Қазақ қашанда қыз жасауына айрықша мән берген емес пе? Сондықтан біздің бүгінгі кейіпкерімізде дәстүр құндылықты дәріптеп бос уақытында мынадай кәдесилар дайындағанды хош көреді екен. Айгүл Ботабаева соңғы 5 жылдан бері смирлікті жанына серік етіп келеді. Ал негізгі қызметі медбике, жауапты салада еңбек ете жүріп, ебін тауып осы кәсіппен де айналысады екен. Қолға алған әр дүниесін ерекше құлшыныспен дайындайды. Қазіргі жағдайда пандемияның кезінде жұмыс өте ауыр. Жұмыста қаншама емделушілер келеді, пациенттер келеді. Шаршап үйге келген кезде үйде жолдасым бар, балаларым бар, күтіп отырады. Олардың тамағын барлығын беріп болғаннан кейін өзім сол жұмыстан шаршағанымды басу үшін қыз жасауын, әдемі дүниелер жасағанды жаным жақсы көреді. Осыларды жасап отырған кезде соңына дейін отырып таңның қалай атқанын білмей қаламын кейде. Кейіпкеріміз осылайша серпінді шығармашылық жұмыстан табады екен. Айгүлге тігіншілік қасиет анасынан дарыған. Айгүлім кішкентайынан қуыршақтарға киім тігіп, былай неғылғанды жақсы көретін, содан бойындағы бір қасиеті барын кішкентайынан байқайтынмын. Менен де бар шығар қасиетім, құрақ құрап көрпешелерімді тігіп, сондай мен айналсам. Ісінің бәріне қолдаймын. Жақсы болып шығып атса, қызың істеген нәрсесі халыққа ұнап атса, ата-ананың бәрі қуанады ғой. Шығармашылық иесі қазір қыз жасауын жаңаша үлгіде дайындап жатыр. Әрбір қазақтың қызы бақытты болуға лайықты деп ойлаймын өзім. Ұзатылған қыздарға артынан апарған кезде дорбалар бар қазір. Оңтүстік жақта көп тараған салт-дәстүр қоржындар, корзиналар. Корзиналар ол жаңағы біреуі нан тоғыз, наны көп болсын деп нан қоржын жасайды. Тәттілер салады, өмірлер тәтті болсын деген мағынамен. Солардың барлығын жасаймын. Қазір енді қыздар ұзатылған кезде әдемі кәжекелер киіп жатыр ғой. Сол кәжекелер жасаймын. Безендіруге арналған бисерлер бар, моншақтар бар, көптеген жаңағы гүлдер бар. Өзіңнің жаңағы неңе байланысты, талғамыңа байланысты. Барлығын келтіріп, осындай әдемі бисерлермен, моншақтармен әрлеп жасап беремін. Жасау сөзі «жаса, ғұмырлы бол» деген мағынаны білдіреді екен. Қазақ қашаннан осылай ұрпағын ұлағатқа үйістіріп, қыз тәрбиесіне жіті көңіл аударған. Сондықтан біздің бүгінгі кейіпкеріміздің ерекше еңбегі үлгі етуге тұрарлық дүние. Әлмира Оразбай, Бөгенбай Абасилов, Төрехан Қожахметов, Қызылорда телеарнасы.